Кешір, құрметті телекөрермен, эфирде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісімен Жандос Хамза. Осымен, алдымен осы аптаның ішінде біздің қырағы тілшілеріміздің назарын іліккен ақпараттардың ең маңыздыларын таңдап іріктеп, қысқаша шолу жасап өтсек. Алдағы 10-15 жылда жүздеген мамандық түрлері жойылып кетуі мүмкін. Ал біздің үкімет мұны ойлап отыр ма? Дайындалып жатырған мамандық иелері ертең далада қалмай ма? Атырау қаласында шаһар шетіндегі бірнеше ықшам аудандар ауыз су тапшылығын тартып отыр. Атышулы Бестамақ ауылынан тағы да шу шықты. Бұл жолы тұрғындар табиғи ресурстарға заңсыз қол сұғушылардың бассыздығына наразы. Осы және бұдан да басқа маңызды ақпараттармен алдағы жарты сағатта таныстырмақпыз, бізбен бірге болыңыздар. Мамыр жылдағы жоралғымен барлық білім ордаларында соңғы қоңырау салтанаты соғылып, тағы бір оқу жылы тәмамдалды. Мектеп түлектері осыдан 11 жыл бұрын ақын Мұқағали айтқандай тарыдай болып кіріп, табалдырығын аттаған білім ордаларынан таудай болып аяқтап, алтын ұя мектептерімен қимай қоштасып, үлкен өмірге қадам басты. Жалпы биылғы жылы еліміздегі 7000 жарымға жоқ жалпы білім беретін орта мектеп ордаларынан 150 мыңға тарта түлек қанат қаққалы отыр. Білім министрлігінің берген мәліметінше осы жылы оқу бітіретін 150 мыңға тарта түлектің бәрі бірдей тестілеуге қатысуға анта білдірмесе де 130 мыңнан астамы тестілеуге қатысып, бұйырған балдарын жинап, білімдерімен бақтарын сынап көруге бел буған. Яғни балаң түлектердің ендігі арманы өмірден өз орындарын тауып, таңдаған мамандығының иесі атану болса, бұл жолдағы алғашқы баспалдақ ұлттық бірыңғай тестілеу екені екі бастан белгілі. Жылма-жыл ұл-қыздарымызды ұлардай шулатып, бірін қуантып, бірін жылататын ұлттық бірыңғай тестілеу ұландарымыздың алдағы үлкен өмірлерінің бірінші сатысындағы сүрінуге болмайтын ұлы сын іспетті. Балаларымызға да қатты психологиялық қысым болып тұр. Ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғарғы ұпай жинауға тиіссің деп мектепте ұстазы үйінде ата-анасы санасынан соққылап миына құя бергесін, бала байғыз қиналмай, уайымдамай қайтсын. Ал сол тестілеуден тиісті балын ала алмаған балалардың одан кейінгі тағдырларының түрлі қайғылы жағдайлармен аяқталып жатырғанына тіпті жан ауыртатын жағдай. Осы орайда тесттен сүрінсең біттің деген ой қалыптастырмай, алдымен ғұмырдың бір ғана бұл ұлттық бірыңғай тестілеуге байланып тұрмаған ұл-қыздарымызға ұғындырғанымыз дұрыс па деген ойға да қаламыз. Сонымен ұлттық бірыңғай тестілеудің мәселесін былай қоя тұрып, алдымен қимас сезімге қымбат сәтке ерекше естелікке толы соңғы ғұмырау салтанатын тамашалап алайық. Бүгін еліміздің 7440 мектебінде соңғы қоңырау соғылды. 150 мыңға жуық оқушы алтын ұя мектебімен қоштасып, үлкен өмірге қадам басқалы тұр. Алайда жылдағыдай мәре сәре болып, мектеп маңына жүздеген ата-ана жинала алмады. Пандемияға байланысты мектептерде соңғы қоңырау шарасы карантиндік шектеулермен өтті. Түлектердің мектеппен қоштасу салтанаты ашық алаңда өткізілді. Әлеуметтік ара қашықтықты сақтау, бетперде тағу, ата-аналарға әр отбасынан бір адамның келуі талап етілді. Барлық жерде осындай қайта дендеріңіз сау болса, балаларыңыз аман есен шығарып салғанның өзі бір бақыт қой. Бұған күш түсетін жаңағы оқытушы мұғалімдерге, сол кісілерге алғыс, қанша қиыншылықтар болуға қарамай, сонда да күресіп бірге жеңеміз деп ойлаймыз. Бәріміз бірге олай. Әрине, семьядан барлығымыз да келгіміз келді, әкесі де, апайлары да, түгелі де келгіміз келді, бірақ енді өкінішке орай қазіргі шектеу шараларын сақтаймыз. Сондықтан иә, фотоға түскеннен кейін ғана маскамды шешіп тұрмын. Дәлірек айтқанда, мектеп аумағындағы шара тек бір сынып түлектері үшін өткізілді. Шараның ұзақтығы 45 минуттан аспасын деген санитарлық дәрігердің талабы да бар. Балаларымыз өте көңілді, әр сыныпты бөлік-бөлік бір-бір сыныптан өткізіп отырмыз. Әр сыныпқа бір сағат көлемінде уақыт берілді, арасы қашықтығы бір сағаттан. Ата-аналарымыз бүгінгі күндегі осындай карантин уақытындағы тәртіпке бейімделген, ешқандай ренжіс, ешқандай бір түсініспеушілік деген танытып отырған жоқ.
Түліктерге алдағы мемлекеттік емтихандар тапсырып, ұлттық бірыңғай тест сынағынан сүрінбей өтуі керек. Карантиннің қатаң талаптарынан оқушыларға ұзақ уақыт бойы қашықтықтан оқуға тура келді. Жыл ортасында мектепке оралғанымен ОБТ-ға толыққанды дайындалу олар үшін оңай болмады. Дегенмен болашаққа сеніммен қарайтын жеткіншектер алдағы сынақтан өтіп таңдаған мамандық иесі болуға дайын. Осы жылы пандемия өте кедергі жасады. ОБТ-ға қиын болды, ішкене дайындалуға. Евразиялық университетке түскім келеді, инженер профессиясына. Мен физика және математика пәнін таңдаймын, және де осы Астана қаласындағы IT университетіне түсуді болжап отырмын. Соңғы қоңырауда дәстүрлі вальс те болған жоқ. Елорда мектептерін өткен соңғы қоңырау шарасында түлектердің вальс билеуіне тыйым салынғанды. Кей мектептерде түлектер вальс биін ара қашықты сақтай отырып орындады. Жоқ, мен оны ойладым. Басқаша вальс өтеді. Вальсты кәдімгідей қол ұстасып, ал осы вальс нарастайын өтуде. Но бірақ сондай да әсерлі болды. Кейбір мектептерде вообще отменили вальс. Біздің мектепте болғанымызға біз қуанамыз. Біз уже жылап та күліп те вообще бәрін істеп алдық уже. Капец. Ал Қазақстанның бас мұғалімі Асығат Аймағамбетов бұл жолы қала мектептерімен шектелмей, Ақмола облысындағы талапкер ауылына барып, мектеп түлектерін оқу жылының аяқталуымен құттықтады. Аға бауырларыңызды, қарындастарыңызбен ешқашанда қарым-қатынастарыңызды үзбеңіздер. Әрине, қазір сіздерге ата-аналарыңыздың кейбір айтқан сөздері түсініксіз болып көрінеді. Мен жаспын, маған не деп айтып тұр, қандай кеңес беріп тұр деген сияқты әртүрлі қабылданатын мәселелер болады. Бірақ өздеріңіз көресіздер, мүмкін 15 жыл өтер, мүмкін 20 жыл өтер, бірақ осы ата-аналарыңыздың айтқанының 100% дұрыс екеніне көздеріңіз жететін уақыт келеді. Құрметті достар, құрметті жас түлек, алға қойған мақсаттарыңызға жетіңіздер, батыл болыңыздар. Барлығы өз қолдарыңызда. Осы қағида естеріңізден ешқашан кетпесін. Әселім Қалкен, Ахмет Әлиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Елдің бас мұғалімі Асығат Аймағамбетов күні кеше елдің алдына шығып, баспасөз алаңында биылғы жылда қорытындылап есеп берді. Министр алдағы жаңа оқу жылында оқушылар мектепке оралады деген үмітінде жеткізді. Бірақ бас мұғалім бұған қол жеткізу үшін алдымен COVID-ке қарсы екпе алуға жеттейді. Елдегі эпидемиологиялық жағдай түзелсе, барлық білім ордаларының есігі айқара ашылатын министр мәлімдеп отыр. Прежде всего, все зависит опять же от нас, от нашего поведения. Ең алдымен бұл өзімізге, біздің жүріс-тұрысымызға байланысты. Егер халықтың басым бөлігін вакциналап, санитарлық талаптар мен шектеулерді сақтасақ, келесі оқу жылында 42-те білім ұйымдарын ең бастаса мектептерді ашуға мүмкіндік бар деп санаймын. Оқушылар да, мұғалімдер де өз мектебін сағынды. Вакциналау қарқынымен індетке қарсы шаралар келесі оқу жылында дәстүрлі форматқа ораламыз деп үміттенуге негіз береді. Бүгінгі мектеп түлегі ертеңгі елдің тірегі екеніне ешкімнің таласы бола қоймас. Бүгінде түлектерді толғандырып отырған тақырып ұлттық бірыңғай тестілеуден тиісті ұпай жинап, өздері ұнатып таңдаған маман иесі атану. Егер мемлекет тағайындаған грантқа ие болып, армандаған маман иесі атанса, алдағы ғұмыр жолдары даңғылдай көрінетін түлектердің түйткілді мәселелері ертең жас маман атанғасында түбегейлі бітпейтінін қайдан түсінсін. Бұны мен алыстан тұспалдап отырғанымыз қалаған оқу орындарына түсіп, оны ойдағыдай тауысып, қолдарына қалақтай қызыл дипломдарын алып, маман атанған мыңдаған жастардың жасарға жұмыс, орналасарға орын таппай әрбір мекемен жағалап жүргенде, о баста осы мамандықты неге таңдағанмын деген ой туындауы мүмкін. Сондықтан мектеп түлектеріне осы бастан тек грантқа түссем болды дейтін емес, болашағы зор, қазіргі заманда сұранысы мол. Дұрыс мамандық таңдауға кеңес берер едік. Себебі күніге зымыран жылдамдығымен дамып жатырған мына заманда келешекте көптеген мамандықтар керексіз болып қалуы мүмкін. Мұны біз емес, еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өзі мойындап отыр. Бірақ соған қарамай біздің бірқатар жоғарғы оқу орындары ол мамандықтарды әлі де дайындап жатыр. Сонымен алдағы 10-15 жылда қандай мамандықтардың қажетсіз болып қалу қаупі бар? Тақырыпты тілшіміз тарқатсын.
Заман талабына сай мамандық таңдау керек, себебі технология қарқынды дамыған уақытта кей мамандықтар қоғамға қажетсіз болып қалып жатыр. Бүгінде мемлекеттік қызметтер автоматтандырылған. Сарапшылардың айтуынша кондуктор, нотариус, рейлтер, күзетші, аудармашы, вахтер, жол патрульдік қызметкерлер сияқты көптеген мамандықтар жойылады. Осылайша автоматтандыру және технологиялық инновациялар, демографиялық өзгерістер, жаңа бизнес идеялар 35-ші жылға қарай жұмыстың 3-тен 1 бөлігін автоматтандыруға келеді. Бұл факты жұмыс орындарының 4-тен 3 бөлігіне әсер етуі мүмкін, дейді еңбек вице-министрі. Ал елдегі жұмыссыздықты жою, халықты жұмыспен қамту мәселесінде министрліктің статистикасы сәйкеспей отыр, дейді депутаттар. Елде жұмыссыздық деңгейі 5%-дан төмендемеген. Мысалы үшін еңбек бағдарламасының іске асып отқанына 10 жылдай болды. Бірақ елдегі жұмыссыздардың саны сол 5% айналасынан төмендемей отыр. Сіздің директорге сенетін болсақ, егер енді әр жыл сайын 200 мыңнан еңбек орны құрылды дегенде, енді 5 жылдың ішінде жұмыссыздық мәселесі атымен жойылу керек еді. Бірақ олай емес. Тіпті мынадай мысал, өткен жылы есімде болса 239 мың еңбек орны құрылды, сон еңбекпен қамтылды деген дерек бар. Ал есеп комитеті айтып отыр, олардың 158 мыңы 1-2 айға ғана жұмысқа тұрған, содан кейін жұмыстан босап қалған, дейді. Вице-министр болса, қатып қалған статистикасынан ары аса алмады. Былтыр мемлекеттің қолдауы болды. Жаңа жұмыспен орналастыру жол картасы іске асырылды. Оның шарасында 239 мың адам жұмысқа орналастырды. Әрине, оның ішінде тұрғылықты жұмыс емес, бір аз мерзімдегі жұмыстар да болды. Бірақ бұл дереу шара болғандықтан халықты жұмыспен орналастыру болып саналды. Ал пандемия кезінде жоғары оқу орындарын бітірген университет түлектері үшін жұмысқа тұру қиын болды. Түлектердің 30% оқу бітіргеннен кейін 12 ай бойы сабылып жұмыс таба алмады. Бұл шамамен 20 мың жас түлекті қамтиды, дейді Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілі. Сол себепті еңбек министрлігі мен кәсіпкерлер палатасы заман талабына сай қажетті мамандыққа қайта оқыту мәселесін қолға алып отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордада. Атырау қаласында бірнеше ықшам аудандар ауыз су тапшылығын тартып отыр. Жылма-жыл жаз маусымы басталса, ауыз судың қысымы қолдан азайтылып, ыстықтаған тұрғындардан да мазаға шаба бастайды. Жаздың шаң тозаңында жуынып шайынуларын айтпағанда шай қайнататын суға зар болатын атыраулықтар осылайша тіршілік нәрінен қатты тарығып отыр. Уақыт бойынша белгіленген мөлшерде тамтымдап берілетін тіршілік көзі жалпақ жұртқа жеткіліксіз екені сөзсіз. Бау-бақша мен жүзімдіктерді суаруға арналған жазғы су құбырының болмауы салдарынан құбырдағы қысым күрт төмендеп, шаһар сыртындағы шеткі шағын аудандарға су тамшылап қана жетеді екен. Жаздың аңызақ аптабында ауыз сусыз қалып, жұтым суға зар болған атыраулық тұрғындар телеарнамызға толассыз қоңырау шалып, өз арыз шағымдары мен наразылықтарын білдірді. Мұнайлы Астана тұрғындарының мұңымен өңірдегі меншікті тілшіміз танысып келген. Бірге көрейік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, су қысымының аздығынан тұрғындардың мазасы кеткен қалаға жақын орналасқан елдімекен тұрғындардың бар тілегі тіршілік нәрімен толыққанды қамтамасыз етілсек, дейді. Ас суды шарбақтағы санаулы ғана тал терекке жеткізу бұлай тұрсын, күнделікті қажеттіліктеріне де толыққанды пайдалана алмайды екен. Жаппай суару басталғаннан көшенің жоғарғы жағындағылардан қалған су көшенің соңындаларға сызықтап қана әрең жетеді. Таңертең жаңағы 9-дарда 10-дарда тоқтайды. Сызықтап ағат, үйге келмейді, жуналмаймыз. Енді бұлай қарағанда қазіргі заманға талапқа сай давление болу керек суда. Мұндай жоқ. Уақытымен төлейміз. Бізде кешіктіріп көрген емеспіз. Қыстарда 1,5-2,000 айналасына шықса, жазда 5,000-7,000 дейін жетеді. Айтылып жатыр, жылда да айтылып жатыр ғой. Онымен шешіліп жатқан жоқ бұл мәселе. Бұл тек бір ауылдың мұң емес, ауыз су Атырау қаласының маңындағы 5 елді мекенге де толыққанды жетпей отырған сыңайлы. Жауапты мекеме бұның да өз себебі бар, дейді. Жители питьевой водой. Біз тұрғындарға штаттық жүйеде қажетті мөлшерде су беріп отырмыз. Бірақ жаз айларында олар бақша мен басқа да қажеттеріне суды көп пайдаланады. Сол себепті қысым азаяды да су жетпейді. Кезінде жер телімдерін жобалау сызбасына жазғы суару жүйесі енбей қалғандықтан біраз жылдан бері ауыл тұрғындарының көндігіп амалдаудан басқа шарасы болмай тұр. Әкімдіктегілер де бұл мәселе қаралуда, дейді. Атап айтатын болсақ, өркен,
Ақжар, Ақсай. Одан кейін Кеңөзек, Еркін қала ауылдық округтерінде соңғы уақытта осындай мәселе туындап отыр. Судың тапшылығына байланысты. Жаз мезгілінде орын алып отыр. Тұрғындардың өзінің бақшалық, шаруашылық мақсатындағы ауыз суды тұтынуы. Осының себебінен қысымдар кейбір көшелерге жетпей қалу фактілері орын алып отыр. Әуел баста ауладағы жасыл желек пен бақшаны суаруға кететін шығын ескерілмегендіктен тұрғындар зардабын көріп отыр. Сусыз қалған ауылдарға шілде айына дейін 100 тонналық су жинайтын 12 резервуар қойылуы тиіс. Жалпы бекітілген ереже бойынша бір адам тәулігіне 200 литр ауыз су тұтынуы керек екен. Ақырында 40 мыңға тарта атыраулық әкімдіктегілер түйткілді мәселенің мән-жайын 10 бағытқа бұрып береді деп үміттенуде. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТДК 42, Атыраудан. Ауыз судың аздығы тіпті теңіз жағасында тұрған ақтаулықтарды да азапқа салып отыр. Тұрғындар тұтынатын тұщы судың тапшылығы маңғыстаулықтарды да жылда жаз мезгілінде мазалайтын маңызды мәселеге айналғанына 4-5 жылдың жүзі болған айдай ақиқат. Қазір өңір бойынша су өндіру көлемі тәулігіне тек 140 мың текше метрді құрайды. Ал мамандардың айтуынша өңірді сумен қамтуда тәулігіне 48 мың текше метр су тапшылығы байқалады. Тіпті шашалдесі басалатын әкімдік өкілдері суды үнемдеу мақсатында монша мен көлік жуу кешендерін күштеп шауып, суық су құбырларына пломба салған. Карантинде кәсібі тұралаған азаматтар әкімдіктің бұл шешіміне наразы болып, пәрмені күшті прокуратураға да шағымданған. Қадағалаушы орган шенеуніктердің бұл әрекеті дұрыс емес деген шешімде шығарыпты. Сөйтіп судан тарығып отырған тұрғындар жаз мезгілінде халықты тіршілік нәрінсіз қалдырған шенеуніктерге наразы. Бірінші тарапта қала тұрғындарын сумен қамтамасыз ету көлік жуу бекеттері және сауна және моншаларды қазір ауыз судан тоқтату мәселесі шешім қабылданды. Майқазатомпром кәсіпорында жоспарлы жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Су қондырғыларын, су дайындау қондырғыларында. Сол жұмыстар 15 маусымға дейін жалғасады. 15 маусымнан бастап қосымша 10 мың текше метр су беріледі. Сонымен 52-53 мың су текше метрді біз жалпы өсіменен келесі айда күтіп отырмыз. Құрметті телекөрермен, бағдарламамыздың келесі бөлігінде өздеріңіз асыға күтетін елдің экономикалық жаңалықтарынан құлағдар ететін қаржылық шолу айдары. Айдарымыздың тұрақты шолушысы тілшіміз Айнұр Құрмашева. Кеш жарық, бұл қаржылық шолу айдары. Алдағы бірнеше минутта мен сіздерді елдегі және әлемдегі экономикалық жаңалықтармен құлағдар ететін боламын. Бізбен бірге болыңыздар. Алдағы маусым айында Степногор қаласындағы жылына 5 миллион тонна алтын рудасын өндіретін зауыт іске қосылады. Ірі жобаның арқасында 600 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Бұл туралы брифингте қала әкімі Еркебұлан Баяхметов мәлім етті. Қала әкімінің айтуынша жобаны Ақсау Теңгешол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алып отыр. Ақсу кентінде руда өңделіп, алтын рудасын өндіретін зауыт құрылысы бойынша ірі ауқымды жобаны іске асыру аяқталуға жақын. Осы жобаның аясында 600 жаңа жұмыс орны ашылатын болады. Сонымен қатар Нефтяной дом, Астана Ойл серіктестігінің қатысуымен Қазына Капитал Менеджмент акционерлік қоғамы шағын мұнай өңдеу зауытын жаңғырту бойынша жобаны жүзеге асыруда. Бұл дизель отын өндіруге жаңа сапаны жақсартуға мүмкіндік береді, деді Еркебұлан Баяхметов. Қала әкімі атап өткенде республикалық индустриалдандыру картасы және Ақмола облысының кәсіпкерлікті дамыту картасының жобалары бойынша Степногорда 19 миллиард теңгенің тауар өнімі өндіріледі. Евразиялық банктің жылдық пайдасы өсті. Бұл туралы Ресей мамандары мәлімдеп отыр. Сарапшылардың айтуы бойынша бірден 20%-ке банк өсімпұлға ие болған. Евразиялық банк акционер қоғамының 2020 жылғы шоғырландырылған пайдасы Ресейдегі еншілес банктегі сатудан түскен 2,1 миллиард теңге болатын бір жолғы шығынды ескере отырып 4,15 миллиард теңгеге 6,18 миллиард теңгеге дейін өсті. Шоғырландырылған активтер 13%-ке 1,2 триллион теңгеге дейін өсті. Капитал 10%-ке 109 миллиард теңгеге дейін көбейді. Банк халықаралық аудит кезінде расталған қаржылық есептілікті жариялады. Ресейдегі еншілес банкті сату жөніндегі мәліметті
есепке алмағанда, банктың 2020 жылғы күнделікті қызмет нәтижесінде алған пайдасы алдыңғы жылғы ұқсас көрсеткішпен салыстырғанда екі есе өсті. 2020 жылғы қаржы қорытындылары бүкіл әлем үшін күтпеген соққы болған пандемия жағдайында да банктың бизнес моделінің тұрақты болғанын дәлелдеді. Акционерлер атынан айнымаш және біз үшін бағалы сенімді клиенттер, сондай-ақ үздік нәтиже көрсеткен командаларға алғыс айтқым келеді. Осы бір қиын жылы команданы нығайтуға және технологиялық қайта жарықтандыруға салынған инвестициялар бізге болашаққа сенімен қарауға мүмкіндік береді, деп мәлімдеді банктың директорлар кеңесінің төрағасы Александр Машкевич. Европалық одақ вакцина алған туристерге шекарасын ашуға ресми келісті. Бұл туралы Европалық комиссияның өкілі Кристиан Вигант брифингте мәлім етті. Европалық одақ елшілері Европалық одаққа тыс жерлерден келетіндердің сарапшыларына байланысты өзгертулер енгізуге келісті. Кеңес енді мүше елдерде вакцина алғандар үшін шектеулерді жеңілдетуге шақырды. Оның айтуынша, Евразиялық экономикалық сонымен қатар шекараға қатал шектеулерсіз ашық болатын елдер тізімін кеңейтпек. Отырыста мұндай елдерді анықтаудың жаңа критерийлері келісілді. Ресми түрде бұл шешімді жақын арада Еуропалық одақ кеңесі бекітуі керек. Туристердің вакцина алғандарын растау бойынша мәселені Евроодақ әрелмен жеке қарастырмақ. Евроодаққа мүше елдердің шекарасы коронавирус пандемиясы басталған кезден бері маңызды емес сапарлар, яғни туризм үшін жабық болған. Қызықты жаңалықтармен бөлісуді де жөн көрдік. Мәселен, америкалық тұрғын 26 миллион доллар тұратын пайдасынан айырылып қалды. Ол ұтысқа ие болған лотерея билетін кір жуғыш машинадағы киімінің қалтасына ұмыт қалдырған. Лотерея билетін сатып алған әйел оны шалбармен бірге кір жуғыш машинаға салып қойғанын айтады. Оның ұтысы 26 миллион долларды құраушы еді, деп хабарлайды Қазақпарат BBC-ге сілтеме жасап. Ол Суперлотто плюс лотереясының билетін қараша айында Лос-Анджелес қаласы маңындағы Нарлукты сатып алған. Оның билет алған сәтті дүкендегі бейнетаспаға түсіп қалған, кейін әйел дүкенге қайтып барып болған оқиға туралы айтып береді. Дүкен қызметкерлері Эспаренса Эренс компанияларының Вилдс Дил Ньюс басылымына әйелдің дүкенге сәрсенбі 12 мамыр күні келіп, жүлделі билеттің егері болған, алайда билеттің байқамастан кір жуғыш машинаға салып жібергенін айтқанын хабарлайды. Жүлдені алудың шекті мерзімі бейсенбі күні 13 мамырда біткен. Бұл әйелден басқа жүлдегерлер болған жоқ. Егер лотерея жеңімпазы анықталмаса, ақша Калифорнияның мемлекеттік мектептері арасына үлестіріледі деген ұйымдастырушылардың мәлімдемесінде. Қытайда Титаник лайнерінің дәл көшірмесі іспеттес қонақ үй салынуда. Ерекше нысан осыдан 7 жыл бұрын қолға алынған. Оның құрылысы жақын арада аяқталады, деп күтіп отыр. Сәйкесінше оған қызығушы туристер саны бірден бірнеше есеге артады деген жоспар бар. Ерекше нысан жыл сайын 5 миллионға дейін туристерді қабылдайды, деп күтілуде. Қонақ үй құрылысы Титаник кемесінің құрылысына қарағанда 3 жылға көп уақытталады, ал оның құны 155 миллион долларға бағымдалды. Пароход нөмірінде бір тәулік тұру шамамен 300 доллар немесе 130 мың теңге төңірегінде. Сәулетшілердің пікірінше кеме ішіндегі асханадан сәнді шкафтарға дейінгі барлық бөлмелер түпнұсқа Титаник стилінде жасалады. Сөз соңында валюта бағамына тоқталайық. Отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллар 426 теңге 5 тиын, евро 520 теңге 26 тиын, рубль 5 теңге 78 тиын. Міне, қымбатты телекөрермендер, қаржылық шоу айдарына келтіскен осы аптадағы ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі сенбіге дейін қоштасамын. Эфирде амандықпен жүздескенше, теңгеміз тұрақты, экономикамыз қуатты болғай. Ақтөбе облысына қарасты Атышулы Бестамақ ауылынан тағы да шу шықты. Атышулы шошқа фирмасымен ата алталашқа танылып, атағы шыққан бестамақтықтардың бұл жолғы базынасы шошқа фирмасына қатысты емес, мүлдем басқа. Осы жолы тұрғындар табиғи ресурстарға заңсыз қол соғушылардың бассыздығына наразы. Ауыл тұрғындарының айтуынша, кәсіпкерлер карьерден және кеуіп қалған өзен түбінен өте көп көлемде құм қазып алып, жүк көліктерімен тасып әкетіп жатырған көрінеді. Олардың бұл әрекетіне қанша тосқауыл қоюға тырысқанмен ештеңе шығара алмаған шарасыз тұрғындар, бұған дейін ауыл маңына шошқаның төшкесін шашқандар азды, енді келіп құм қазып шаң тозаңға көміп жатыр, деп өкпелі. Қысқасы, бестамақтықтардың ендігі басын ауыртқан мәселені толығырақ тілшіміз жалғастырып берсін.
Нұрбек Жбан қосып, осы өлкеде туып өскен, сондықтан туған ауылының табиғатына көбірек алаңдайды. Экобелсендердің айтуынша, мұнда құрылысқа қажетті топырақ өндіретін кәсіпкерлер қоршаған ортаға зиян келтіруде. Біздің ауылымызда осындай экологияға жағдайға елімізді, жерімізді, құмымызды мына ТВ ПГС деген Бештамақ деген фирма, оның бастығы Шарипов Рустем. Кулыш Рустем Шарипов деген жігіт азамат, әлемге шейін бізге мына табиғатымызға қаншама зиян келтірді. Не только осы жерде, мына бүкіл сай жағалауының бәрін. Табиғатын қорлаған үшін сол жанайқайымызды біздің естісекен деп келіп тұрмыз. Біздің мына жерімізді, табиғатымызды қорлап атқандар, суымыз тартылып атыр, талымыз өліп атыр, топырақтың бәрін жан-жаққа тасып атыр. Осы үш жылдан бері біз көзімізді жұмып қарадық, енді әрі қарай біз көзімізді жұмаймыз, біз ашамыз. Құмды карьерлер елді мекеннен 3 шақырым жерде орналасқан. Елек жағалауы қазір жоталарға ұқсайды, ал учаске 10 жылға жалға беріліпті. Жер қойнауын пайдаланушының айтуынша құм өндіру заңды негізде жүргізілуде. Қолдарында барлық рұқсат беру құжаттары бар екен, бірақ оларды қандай да бір себептермен тұрғындарға көрсетпеді. Менде барлық документ құжаттарым дұрыс, разрешением бар, қазуға да, тасуға да рұқсатым бар. Ең аяғы машина жолына дейін жол салып тұрған рұқсат алынған. Әлеуметтік орган адамдары келіп төсеулерін болады. Жергілікті шенеуніктер бұл мәселе жайлы біледі, қазір талқыланып қаралуда. Ал ауыл әкімінің айтуынша, ол мәселені жеке бақылауында ұстайды. Олардың барлығы жаңағы Ақтөбе метропользованиемен лицензияланған, координаттары белгіленген, заңға сәйкес жұмыс жасап жатқан карьера. Қазіргі уақытта ауылдың жаңағы белсенділерінің арыз шағымы бойынша барлық тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тексеру жұмыстары әрі аяқтала қойған жоқ. Құжаттарының сәйкестігі туралы біздер деген құзырлы органдарға хат жаздық. Қазіргі уақытта соның хабарын күтіп отырмыз. Қалай болғанда да экоактивистер прокуратураға шағым жазып, осы мәселе бойынша кінәлілерді жазалауға ниетті. Олардың айтуынша, олар құмды варварлық жолмен алуға ешқандай мүмкіндік бермеу керек. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Рустам Жұмашев, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Құм тасушылардың шаңына көміліп, тозаңын жұтып отырған бір ғана бестамақтықтар ғана емес екен. Батыс Қазақстан облысына қарасты Бәйтерек ауданының Жайық ауылы маңынан құм қазу жұмыстарының жүріп жатырғанына 20 жылға жуықтаған. Содан бері құм тасыған күніне жүздеген жүк көліктері Жайық ауылының үстімен өтіп, ауыл тұрғындарын әбден титықтатып біткен. Камазға баламыз басылып қалама деп, балаларын үйлеріне қамап, ұстайтындар аздай шаң тозаң кірмесін деп, ала жаздай есік терезелерін қымтап отырады. Құм тасымалдайтын жүк көліктерінің осынша зардабын тартып отырған ауыл тұрғындары ашуға мініп, жол жауып тастады. Жергілікті әкімдік болса, облыс орталығын құрылыс материалдарымен қамтамасыз ететін өндіріс орнын жауып тастай алмайтындарын жеткізді. Жаз бойы көк алашаңнан көз ашпайтын тұрғындардың жанайқайына құлақ түрейік. Күніне 120 машина өтеді. Біздің мұны тұншықтырып отыр. Кір жай алмаймыз, кірді үйге жаямыз. Үйге кір жайғанда жаздың уақытында ол сыйрыс береді былай қарағанда. Балдарға ауру, астыма деген ауру содан шығады. Әкім жұмыс істемейді. Ол болу керек. Еңгемі бір айда екі рет халықтың алдында келу керек. Халықтың алдында. Біздер білмейміз оның сүтінен де, ат жөнінен де. Өңіріміздегі тоқ көздерінің тозып, желілердің үзілуі жарықтың жиі сөнуіне әкеліп соқтырып отыр. Түрекен елді мекенінің тұрғындары 2-3 тәуліктен бері жарықсыз, ауыз сусыз отыр. Қатты желдің салдарынан 3 күн бұрын электр желілері үзіліп, соның салдарынан тоқ көзі мен су тартатын құдық құбырлары да судан құрғап қалған. Сөйтіп бірнеше тәулік бойына тастай қараңғы жерде тіршілік көзінсіз өмір сүрген 4,5 мыңға тарта ауыл тұрғындары ауыл әкімдігінің алдына жиналып, жергілікті билікке жағдайларын айтып, жанайқайларын жеткізді. Түрекендіктерді талай жылдан бері титықтатқан мәселені тілшіміз Мейірман Нұрманұлы толығырақ әңгімелесін. Түрекен ауылында қатты жел соғып, электр желілері үзілген, оған қоса шіріп біткен бағаналар құлап, округке қарасты екі ауыл бір күнде жарықсыз қалған. Ауыл тұрғындарының айтуынша, бұндай жағдай жыл сайын қаз қалпында қайталанады. Тіпті облыс әкімі келіп жағдайды реттеуге уәде етіпті. Алайда сәл жел тұра қалса, сым үзіліп істен шығатын желілер әлі де жаңармаған. Осы жолда қатты желдің салдарынан тұрғындар жарықсыз қалып отыр. Жел болса, бұл жердің себеті сөніп қалады. Так, енді бұл жерде ең басты қиындық 30 жылдан бері
мына столбалар не кисайган, столбалар тузган, жалпы линияны ауыстырмайынша бул жерде кыс пен жазы свет осындай жагдайда болуп турады. Кешеден бери мына Түрекен ауылынын чатына адамдар чыгып атыр, көп балалы анамыз дейди. Я жанагы тамагымызды жылтайык десек, не истемейт. Я привор истемейт дейт. Колумузда эч нерсе жок, соган байланыштуу суу да жок. Вот бизде мына Түрекенде бир жаманы суу, жанагы жылуу баары осы светке байланышты. Сондуктан халыктар азыр 2 күн бою тамак ичкен жок. Кубат көзү ажырагасын ауылдагы тиршиликте тежелип калган. Тургундар ауыз сууду арнайы мотор аркылуу тутунады. Электр кубатынсыз ал да жумушун токтотупту. Бир күндө ауыл таза суусуз, жарыксыз калды. Уган коса дал осы күндөрү газ кубурларды жөндөө жүргүзүлүп, көгүлдүр отун берүү де уакытча токтоган. Сырдын тамагым, сырдын сүйөтүм жок. Үйдө мен деген 5 балам бар. Сон нақты свет керек қой любой нәрсеге. Даже тамағын пісіріп, шайын қайнату үшін свет керек қазір. Қазір деген 99-шы ғасыр біз қотырып отырғанымыз, 21-шы ғасыр айтып отырған жоқ, мемлекетте біздер 53-ші нешінші орын қарап отырып деп, 50-ші орын қарап отырып. А мынау жасап тұрғаны осы ма? Свет жоқ, газ жоқ. Не, су да жоқ, былай айтқанда свет болмаған соң су да болмайды. Бәрі тіреліп тұр ғой, бір-біріне байланысты ғой. Бір тәулік бойы жарықсыз, көгілдір, отынсыз қалып, таза ауыз судан да ажыраған ауыл тұрғындары не істерін білмей әлек. Ұялы телефондарының да қуаты бітіп, өшіп, әп-сәтте өркенеттен жырақта қалдық деп шағымданады. Ауылдықтар қазір жартып тамақ ішуден қалғандарын айтады. Бұл жағдайда аш құрсақ боп, қатқан-құтқанды талғажа болған балалар үшін алаңдаулы. Түрекен ауылында түйткілді мәселелер жетерлік. Қатты желдің салдарынан электр желілері үзіліп, ауыл тұрғындар бір күнде жарықсыз қалды. Соның салдарынан арнайы су құрылғылары істен шығып, ауыл 4000-нан астам ауыл тұрғындар таза суға, табиғи көгілдір отынға жарымай отыр. Ал тұрғындар түскі және кешкі астарды осындай пештерде әзірлеуге мәжбүр. Бұл ең алдымен көпбалалы аналарға қиыншылық тудыратыны хақ. Ал бұл пештерден шығатын шоқ қалдықтар айналаға тарап, арты апатқа ұласып кетпей ме деп тұрғындар наразылық білдіруде. Ауыл әкімдігі жағдайдан құлағдар болып шықты. Тіпті осыған дейін облыс әкімі келіп, тексеріп бір қатар тапсырмаларды жүктеген. Ол кезде дәл осылай жарық кенет сөніп, газ беруді автоматты түрде өшіретін сенсор бөлшектеліп, ере зайыптылар өз үйінде газге уланып қайтыс болған еді. Бұндай қайғылы жағдай қайталанбасына кім кепіл? Ал электр желілеріндегі ақауды реттеу үшін қосалқы станция салу ұсынылыпты. Алайда жоба тек сол жоба күйінде қағаз жүзінде қалған. 13 жылы осында бір проект келген екен. Станция қоюға Түрекен ауылына деп. Сол проектісінде дейтін экспертиза өтпей қалған ба, сондай өтпей қалған мен тоқтап қалған. Соны қайта көтеріп, сол проблеманы көтеріп, если подстанция қойса Түрекен ауылына бөлек. Онда мына проблема болмас еді. Негізі өзіміз істе дейтін, ана 35-тіктен түсіреді. 35 өзіміз істе ондай құрттай желге неге үзілмес еді деп есептейміз. Бірақ сол дейтін әлі шешіліп жатыр облыс бойынша. Соған хаттар жібердік. Әлгі бұрынғы проекттердің несін, шешімдерін, нелерін жібердік. Енді ары қарай қалай жалғасын табатынын білмейміз. Әкімдіктің құр уәдесіне тойған ауыл тұрғындары істің соңына дейін барамыз деп бекініп отыр. Жыл сайын жарықсыз, ауыз сусыз қалу жанымызға батып бітті дейді. Жалпы Бәйтерек ауданына қарасты Түрекен ауылында шешімін таппаған түйткілді мәселе көп. Ауылға кіреберіс жолдан бастап, ауыл ішілік жолдардың да сапасы сын көтермейді. Мирман Нұрманұлы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК Хрейка, телеарнасы. Мінекей, құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Біз тізгінді тура осы жерден тежеп, кезекті қауіп-қатер айдарына береміз. Айдарымыздың шолушысы тілшіміз Айдос Мәлікұлы. Ал құрметті көрермендер, мен өздеріңізбен келер айға дейін қоштасамын. Келер айда амандықпен көріскенше. Аман болыңыздар, абай болыңыздар. Армысыздар, бұл қауіп-қатер айдары. Ақтөбеде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің аға офицері сотталуда. Ол кәсіпкерлерден салымдар мен өсімпілдерді реттеу үшін пара беруге итермеледі деп айыпталып отыр. Сотталушының кінәсі жәбірленушілер мен сот сараптамаларының хаттамаларымен расталып отыр.
Жалпы Ақтөбе облысында қала құрылысы мен қаржы саласындағы мекемелер ең жемқор салаға жатады екен. Өткен жылы өңірде 53 қылмыс ашылған, оның 33-і ауыр қылмыс санатына жатады. Негізінен бұл пара алу, мемлекеттік қазынадан ұрлау және лауазымдық өкілеттіліктерін асырап пайдалану фактілері. Қылмыстық істер бойынша жалпы шығын 240 миллион теңгені құрады. Сот үкімімен сотталушы 12 жылға бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалып, жазаны қылмысқа атқару жүйесінің барынша жоғары мекемесінде өтеу белгіленген. Сонымен қатар, сотталушы мемлекеттік қызметте белгілі бір лауазымды атқаруға өмір бойына айырылып, қылмыстық жолмен алынған мүлік мемлекет тарапына тәркіленген. Атырауда жаяу жүргіншілер жолынан асығыс өтемін деген әйел адам ажал құшты. Өкініштісі оқиғаға кінәлі қоғамдық көлік жүргізушісі екен. Қайғылы жағдай кешкісін қаладағы екі көшенің қиылысқан жерінде орын алған. Жаяу жүргіншілер өткелімен жолдан өтпек болған 26 жастағы келіншекті еш аялдаусыз оңға қарай бағыт алған автобус қағып кеткен. Автокөлік тезегішін басуға асықпаған жүргізуші марқұмды әуел баста байқамай біраз жерге дейін сүйреп әкетіпті. Жаяу жүргінші оқиға орнында тіл тартпай мерт болды. Оқиғаға қарама-қарсы бағытта тұрған автокөліктің видео жазбасында жазылып қалған. Көлік жеке автопаркке тиесілі болып шықты. Қазіргі таңда жүргізушінің үстінен қылмыстық іс қозғалып отыр. Қаладағы Берғалиев пен Баймұқанов көшелері қиылысында автобус жүргізушісі жаяу жүргіншілер жолынан өтіп бара жатқан жүргіншіні қағып кеткен. Салдарынан 94 жыл туған азаматша оқиға орнында қайтыс болды. Оралда көп қабатты үйдің ауласында көршілер арасында болған келіспеушілік төбелеске ұласты. Оқиға 25 мамырда сағат 22:00 шамасында тіркелген. 102 телефонына хабарласқан куәгерлер көп қабатты үйдің ауласында жанжал туындап жатқаны жөнінде ақпарат берген. Патрульдік жасақ оқиға орнына келгенде көршілер арасындағы шулы дау тыйылған. Алдын ала мәлімет бойынша бірнеше адамның дене жарақатын алғаны белгілі болды. Алдымен балалар өзара сөзге келіп қалыпты. Содан кейін ұрыс керіске ата-аналар араласып, соңы жанжал жұдырық жұмсауға ұласқан. Қазір төбелес шығарғандар мен куәгерлерден жауап алынуда. Бұл оқиғаға қатысты барлар заң аясында жазаға тартылатын болады. Аталмыш жағдайда балалардың арасындағы кикілжің ата-аналардың арасындағы жанжал мен төбелеске ұласқан. Қазіргі таңда бұл төбелеске қатысушыларға қатысты қылмыстық кодекстің 293 бабы 2 бөлігіне сәйкес тергеу амалдары жүргізілуде. Батыс Қазақстан облысында соңғы қоңырау күні мектеп түлегі суға батып кетті. Қайғылы оқиға Қаратөбе ауданы Үш Ана ауылы маңында болған. Атасының үйіне қыдырып келген марқұм жеткіншектің денесін ауыл тұрғындары судан алып шықты. Бұл соңғы екі күн ішінде тіркелген екінші қайғылы жағдай. Адам өлімінің алдын алу үшін төтеншеліктер күшейтілген режимге көшті. Тіпті өзен көлдерді аяқтай аралап түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгінгі шарада Орал қаласының полиция басқармасының қызметкерлерімен бірлесіп, сонымен қатар еріктілермен бірлесіп, Орал қаласы өрт сөндіру қызметінің қызметкерлерімен бірлесіп, мына демалушыларға, суға түсушілерге үгіт-насихат жұмыстары, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, жадынамалар таратылып, ескерту жұмыстары жүргізілуде. Қайта айналу, қайта рейдтік шаралар болады. Ол кезде уже хаттама толтырылып, адамдарға айыппұл салынатын болады. Бұл осы аптадағы қауіп-қатер айдарына келіп тіркелген ақпарат. Айдарымыздың мақсаты қауіп-қатердің алдын алу, ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар.